Дизель қорыда жеткілікті. Бұл туралы Қазынай Газ ұлттық компаниясының өкілдері Павлодар облысындағы жұмыс сапары барысында мәлімдеді. Елде мұнай өнімдерінің өндірісі тұрақты өсіп келеді. Биыл үш зауыт өткен жылмен салыстырғанда қуаттылықты 1 миллион тоннаға арттырмақ. Осылайша өндіріс ошақтары осы жылы алғаш рет 17 миллион тонналық өнім шығармақ. Очень важно, чтобы наш отечественный покупатель. Отандық тұтынушы тапшылық көрмеу керек. Ұлттық компания өз тарапынан үш мұнай өндіруші зауыттың апатсы және тұрақты жұмысын қамтамасыз ету керек. Сонымен қатар өндірістік бағдарламаның іске асырылуы мен өндірістік көрсеткіштің орындалуын бақылауда ұстайды. Сейчас в реакторе температура 500-533 градуса. Ұлттық компанияның дерегі бойынша биыл дизельді тұтыну көлемі кемінде 800 000 тоннаға өседі. Ал осы жылғы сұраныс 5,5 миллион тоннаны құрайды деп күтілуде. Бұл межеге жету үшін инвестициялық жобалар жүзеге асырылмақ. Зауыттар 3 жыл сайынға жөндеу кезегіне көшу керек, дейді мамандар. Ставится задача о том, чтобы завод перешел на... Биыл 5 миллион 488 мың тонна мұнайды өңдеу мақсаты тұр. Қазіргі уақытта завод жоспарлы түрде жұмыс істеп жатыр. Кестеден ауытқушылықтар жоқ. Заводты 3 жыл сайын жөндеуге тоқтату үшін бір ай ішінде жол картасын әзірлейміз. Ішкі нарықта өнім тапшылығын болдырмау үшін Шымкент мұнай өңдеу зауытының жоспарлы жөндеуін келесі жылға шегеру шешімі қабылданды. Ал зауыттардан жанар жағармайды үздіксіз жөнелту мақсатында вагондар мен локомотивтерді уақытылы беру жұмысы күшейтілмек. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Жеңіс Тимур Болат, Хабар 24, Павлодар.